Assalamu alaikum. Эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары. Студияда жұмыс істейтін Азамат Әбілқайыр. Бүгін Қостанай облысында ауыл әкімдерінің сайлауы басталды. 4 аудан бойынша ауыл және ауылдық округтердің басшыларын тұрғындары өздері таңдап жатыр. Өңірдегі әріптесім Данияр Сұлтанұлы бізбен тікелей байланысқа шығуға дайын екен. Ол Қарабалық ауылындағы сайлау учаскесінен ақпарат беруге әзір. Данияр, қалыңыз қалай? Дауыс берушілер белсенді ме? Ауылды толғандырған қандай мәселелер бар? Енді өзіңіз сол жерде жүрсіз ғой. Қайырлы күн, Азамат. Иә, біз Қарабалық ауданында, Қарабалық кентінде тұрмыз. Қарабалық кенті бойынша қазір 5 ауылдық округ, 5 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Таңғы 7-ге дейін мұнда осы ауыл бойынша 7300 сайлаушы болса, соның 45% өз таңдауын жасап үлгерген. Біз қазір аудандық мәдениет үйінде тұрмыз. Мұнда 453-ші сайлау учаскесі орналасқан. Жалпы кандидаттар жайында келетін болсақ, ауыл әкіміне дәмелі 3 кандидат бар екен. Олардың 2-і мемлекеттік салада еңбек етсе, 3-шісі кандидаттыққа өзін-өзі ұсынушы екен. Ауылдың әлеуметтік жағдайын жақсарту, жұмыссыздықты жою және көшелерді абаттандыру. Мінекей үміткерлер өздерінің сайлауалды бағдарламасында осындай мәселелерді көтеріпті. Жалпы өз кезегінде тұрғындар болса, әкімді сайлап қана қоймай, оларды алдағы уақытта олар тарапынан кемшін кеткен тұстар болып жатса, барынша көмек көрсетуге дайын екендерін жеткізген. Жалпы кандидаттар жайлы жұрттың пікірі қандай, тыңдап көрсек. Қарабалық ауылында тұңғыш рет әкім сайлау өтіп жатыр. Бұл ойымша әкімді сайлау, халық әкімдерді сайлау керек. Бұл дұрыс шешім. Мен әр кандидаттың сайлау алды жоспарымен танысып шықтым. Және бұл жоспарда көрсетілген ауылды қалай көтеруге, қалай дамытуға. Және сол ауылдың әкімдері сол жоспарды орындайды деп ойлаймын. Президентіміздің бұл ұсынған ұсынысы дұрыс деп ойлаймын. Халық өзі сайлайды өзінің сенімді адамына деп. Енді міне сол дауысымызды өзімізді сенген адамымызға беріп шықтық. Енді аллаға шүкір сол жігітіміз бізді енді Қарабалықты алға көтереді деген сеніміміз бар. Иә, дауыс беру кешкі сағат 8-де аяқталады. Оның қорытындысы, яғни жаңа әкімнің есімі алдағы 3 күнде белгілі болады. Тұтастылағанда Қостанай облысы бойынша бүгін осы біз тұрған Қарабалық ауданынан бөлек ауыл және ауылдық округ әкімдерінің сайлауы Федоров, Әулиекөл және Алтынсарин ауданында өтіп жатыр. Мендегі бар ақпарат осы. Азамат, сөз кезегі өзіңде. Иә, Данияр, енді ауыл әкімдерін сайлау осы аймақтарда жалпы Қазақстанда бұрын соңды болған жоқ қой. Енді жаңада біз тұрғындардың айтқан көрдік, дегенмен өзіңіз не аңғардыңыз, қалай қабылдап жатыр? Сөзіңіз шыны керек, енді ауыл әкімдерін сайлау, аудан әкімдерін сайлау бірінші рет қой президенттің бастамасымен. Иә, Азамат, дұрыс айтасың. Жалпы тұрғындардың белсенділігі қаладан да еш кем емес, керісінше ауылдық жерлерде белсенділік өте жоғары. Мысалы, осы біз тұрған Қарабалық ауылы бойынша қазіргі таңда 45% адамдардың осы уақытқа дейін дауыс беріп үлгерген екен. Жалпы белсенділік жоғары. Тіпті осы сайлау учаскелерінде, мысалы, мүмкіндік шектеулі жандар болса, 13 адам тіркелген екен осы біз тұрған сайлау учаскесінде. Комиссия мүшелері солардың үйіне барып, жаңағы сайлау дауыс беру жәшігімен барып, жаңағы дауыс жинап жатқанын аңғардық. Жастардың қарасы басым ба, әлде орта жас немесе үлкендер дегенде не аңғардыңыз? Иә, жалпы жастар да бар, үлкен кісілер бар. Біздің байқағанымыз таңертең үлкен қария азаматтар көп болды, ал жастар болса түске қарай қазір таңда ақырындап ағылып жатыр. Жақсы, рахмет. Қадірлі көрермен, Қостанай облысындағы ауыл әкімдерінің сайлау барысын бізбен бөліскен Данияр Сұлтанұлы болатын. Біз әрмен қарай өзге ақпаратпен хабарымызды жалғастырамыз. Түркия мен Сирияда іздеу құтқару жұмыстары жалғасып жатыр. Зілзала болғанына 7 күндей өтсе де үйінділер астынан тірі қалғандар әлі де табылуда. Адам.
Хатай қаласында құтқарушылар қираған үй астында 133 сағаттан кейін 2 айлық нәресте мен Исра есімді 7 жасар қызды аман алып шықты. Тағы бір ауданнан бір бойжеткен құтқарылды. Алайда кей тұрғындар іздестіру жұмыстарын жүргізу үшін арнайы техника мен құтқарушылар жетіспей жатқанын айтып алып отыр. Biz bu kızda kutkaruda saat kündüzgü 12'den bastağın edik. Kudayga şükür üyündasından aman esen şıkarıp aldık. Hazır başka yerlerde tek serip jatırmız. Сирияда да қираған үйлер астынан тірі қалғандар табылып жатыр. Кеше Африн қаласында құтқарушылар жылап жатқан баланы аршып алды. Ал Латакия қаласында 9 жасар Фатмех есімді қыз құтқарылды. Бірақ жеткіншектің әкешесі мен апасы көз жұмған. Кішкентай қыз адамдардың көзін қалай шауар алып алғаны жайлы былай деді. Құтқарушылар менің апамның үстіндегі кірпіштерді ала бастағанда олар маған қарай құлады. Содан ағамның абайлаңдар деп айғай салғанын естідім. Құтқарушылар мені шығарып алу үшін үйінділерді бір сағат тазалады. Қазір аяқ қолымды қозғалта алмаймын. Түркия мен Сирияда зілзаладан қаза тапқандардың саны 28 мыңнан асты. Тағы 80 мыңнан аса тұрғын жарақат алған, 1 миллиондай адам уақытша орталықтарға орналастырылған. Біріккен ұлттар ұйымы қос мемлекетте табиғат апатынан көз жұмғандар қарасы артып 40 мыңға жетуі мүмкін деп отыр. Себебі үйінділер әлі толық ашылып біткен жоқ дейді ұйым басшысының орынбасары Мартвин Гефиц. Түркияда зілзала салдарымен күреске 100-ден аса ел өздерінің құтқарушыларын жіберді. Іздестіру шаралары күні-түні жүріп жатыр. Енді біз табиғат апатынан зардап шеккендерге жан-жақты көмектесуге күш салуымыз қажет. Бұл мәселені назардан тыс қалдырмауымыз керек. Қазақстан елшілігі Түркияда білім алып жатқан қазақстандық студенттерге үндеу жасады. Елдегі жоғары оқу орындары қашықтан оқыту форматына ауыстырылып жатыр. Мемлекеттік жатақханалар уақытша тұрғын үй ретінде пайдаланылатын болады. Сондай-ақ білім алып жатқандар тиісті көмек пен кеңес алу үшін отандық дипломаттарға жолыға алады. Жахан ақпарат нәрмен қарай жалғастырайық. Испанияда жасанды интеллекттің қолдан саясы кеңейіп келеді. Медицинада ғана емес, бір апта бұрын жасанды ақыл ой ұлттық әдебиетке де зор пайдасын тигізді. Оның көмегімен 17-ші ғасырдағы әйгілі испан драматургының көркем шығармасы табылды. Тақырыпты Испаниядан тілшіміз толықтырады. Еуропалық одақтың Франция, Германия, Италия сияқты жетекші мемлекеттері жасанды интеллект саласындағы ұлттық стратегияларын қабылдаған. Испания 2017 жылдың наурызында жасанды ақыл ойды дамыту және дұрыс пайдалану туралы Барселона декларациясын мақұлдады. Сәйкесінше Испанияның қорғаныс, медицина, ауыл шаруашылық саласы жасанды интеллекттің жетістіктерін жаппай қолдануды қалыпты дүниеге айналдырған. Мысалы, тракт деп аталатын испандық технология физиотерапия сегментіне бағытталған емді жақсартты. 20 жылдық тәжірибесі бар испан дәрігері Ангел Ланыстың мәліметі бойынша, қатерлі ісікті болжау мен оны анықтауда да жасанды ақыл ойдың мүмкіндіктері орасан. Қаралуға келген 100 адамның мысалы біз 5-еуін ары қарай анализ тапсыруға жібереміз. Бұл 5 адам біздің пайымымыз бойынша іріктеліп алынған дейік. Ал жасанды ақыл ой сол 100 адамның медициналық картасынан бөлек өмір сүру тәртібімен ас ішу, уақыт өткізу, әрі жұмысымен қоршаған ортасын бір сәтте анықтап, оны сараптап қатерлі ісікке шалдығу мүмкіндігін бізге қарағанда аса дәл болжаммен анықтайды. Бар айырмашылық осында. Дәрігерлер ауруларды тез және дәл анықтау үшін рентген сияқты медициналық кескіндерді талдауда да дәл осы жасанды интеллектті пайдалану қызметін арттырды. Технология анализдерді сараптап, оны мыңдаған зерттеулермен автомат түрде салыстыру арқылы аурудың түрін, қаупын және емін болжап біле алады. Мұндағы ең ауқымды жұмыс жасанды ақыл ойды қажетті ақпаратпен қамтамасыз ету. Ал бұл ретте қоғамда қарама-қайшы пікір көп. Бірі мол ақпарат адамға көмектесе, енді бірі адам өміріне қол сұғушылық деп түсінеді.
Biz jasanda aqloydun kuzuruna yeng iri 3 akparatı sunamız. O'nun bir metin, kartina jani audio. Mını masina bir sette saraptap, öz kortyntısını jasaydı. Alayda bul bazanı özinin komerciyalık müddesine koldanıp ketetin kampanyanın jawapkerşiligin ulttık kaupsizlik kizmetkerleri katan kadagalau tiyiz. Дейтурган мен Акпан айынын басында жасанда акылойдун көмөгү менен Испаниянын улуттук китапканасынан 17-чи гасырдын улуу драматургу Лопе де Веганын осы убакытка дейин белгисиз пьесасы табылды. Китапкана мурагатындагы анонимдүү тарыхый чыгармаларды транскрипциялоо үчүн колдонулган жасанды интеллект технологиясы чыгарма башка эмес дал ошо авторго тиешелүү экен. Жана автор кайтыш болгондон кийин жасалган көчүрмөсү экен. Сөздөрдү эңгизүү тартибин зерттөө адиси аркылуу далилдей алган. Хор менен жумуш иштеген мамандар зерттөө жумуштары кезинде жасанды интеллект аркылы 1300 анонимдүү колжазмалар менен китаптардын шифрын ашкан экен. Аида Кыдырбай, Дмитрий Рогач, Хабар 24, Испаниядан. Ел акпараты Алматыда Корганыс министри ардагерлер менен кездешти. Аталмыш шарага Улуттук Коопсуздук комитети, Чекара кызмети менен Улуттук Улануу ардагерлер өкүлдөрү катышты. Кездешүү барысында министр Каруулуу күчтөр аскерий кызметчилери менен азаматтык персоналдык акшалай үлөсүн төлөөдөгү өзгөрүштөрү жайлы айтты. Сонун катар келеси жылдан баштап аскерий атагы боюнча аскерий кызметчилердин жалакыларын 30% арттыруу жоспарланганын алга тартты. Сондай-ак шарага катышуучулар аскерий зейнеткерлерди әлеуметтик коргоодо жетилдирүү маселелери боюнча сунуштарын билдирди. То, что могут ветераны, опыт большой. Ардагерлердин тажрибеси мол. Казакстандын тәуелсиздиги, тутастыгы жана президент Касым-Жомарт Кемелұлы Токаевдин алга койгон міндеттери толугу менен орундалуу үчүн Корганыс министрлиги, Корганыс министрлигинин башчылыгы менен бирлесе жумуш жасайбыз. Акмола облусунда асыл тукумду кумай баптайтындар көбөйдү. Жергиликте итбегилер таза жарыстарын өздөрү уюмдаштырып жүр. Иттин жаксысы саналатын кумайды отбасы менен асырап отургандар да бар. Ата кәсипти жалгастырган итбегилер менен отбасы менен әрптесим Абзал Азаматұлы Талак танысып айтты. Манарбек Искақов 30 жылдан астам уақыт тазы баптау менен айналысады. Бүгінде оның 10-нан астам кумай тазысы бар. Күйбең тірліктен қолы сәл босай қалса, атын ерттеп, тазыларын жүгіртуді әдетке айналдырған. Білікті итбегі қазақы тазы тұқымын сақтап, оны көбейтуге қолдау керектігін жасырмайды. Негізі ең бірінші жетпей тұрған үкіметтің қаржылай қолдау керек негізі. Бұл енді былай қарағанда тазы біздің ұлттық құндылығымыз ғой. Бұл ұлттық құндылықты сақтап қалу үшін, бұны әрі қартай насихаттау үшін, әрі қартай жастарымыз, балаларымыз осыны көріп, білсін, үйрену үшін, бұны сақтап қалу үшін бізге қаржылай ең бірінші қажет керек. Кинология орталықтары ашылса, федерациялар мысалға, питомниктар осындай ашылса, өте жақсы болар еді. Манарбек Искақовтың қосылуда құмай тазы десе ішкен асын жерге қояды. Тұңғышы үлкен жарыстарда олжа салып жүр. Ол тек сайыстарға қатысып қана қоймай, аймақта бірнеше тазы жүгіртуді дасын ұйымдастырыпты. Біз өзіміз Көкшетау өңірінде 2018 жылдан бастап тазы жарыстарын ұйымдастырып жүрміз. Сол 2018-ден бері біз бүкіл қаражат жағынан да жүлде қорында бәріміз жігіттермен қосылып өз қалтамыздан шығарып немесе мынау жарысқа қосқан тазылардың жарнасы арқылы марапаттарды ұйымдастырамыз. Ал жергілікті сала мамандары алдағы уақытта жүлделі атанған тазыларға қолдау білдіруге ниетті. Сонымен қатар облыстық итбегі қауымдастығын ашуда жоспарланған. Қазіргі таңда аймақтағы тазы баптайтындардың тізімі толықтырылып жатыр дейді. Біздің қауымдастық та жиналыс өткізді. Осы құжатта толық жиналғанда заң бойынша уже алынса уже ашылады итбегілерге уже спортивный вид сияқты өткізеді. Бүгінде өңірде осындай тазы баптайтын 100-ден астам итбегі тіркелген. Қазіргі таңда олар республикалық халықаралық сайыстарда өңір намысын лайықты деңгейде қорғап жүр. Жергілікті итбегілер болса мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдаудың аздығын айтып налиды. Алдағы уақытта тиісті қолдау күшейе түссе өңірдегі асыл тұқымды иттердің саны артып итбегілердің саны одан сайын көбейе түсеріне сенім мол. Абзал Азаматұлы, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, Хабар 24.
Bir алтын, бір күміс және бір қола Азия чемпионатының кезекті күні ұлттық құрама қоржыны осындай жүлделермен толықта жабық кешендегі құрлықта дода дәл қазір Елордада өтіп жатыр. Оған 30 елден 400-ге жуық спортшы жиналды. Жарыстың кезекті күні 400 метрге жүгіруден медальдар жиынтығы сарапқа салынды. Әйелдер арасында ел намысын Елена Михина қорғады. Ол аталған аралықта 54.7 секундта бағындырып Азия чемпионы атанды. Ал ерлер арасындағы бәсекеде жерлесім Михаил Литвин күміс жүлдеге қол созды. Қол бас бәсекелесі қатарлық Амар Исмаил Ибрахимнен бірнеше миллисекундқа қалып қойды. Ал орта қашықтықтағы бәсекеде алматылық Ақбая Нұрмамет сенсация жасады. Қазақ қызы 1500 метрді 4 минут 21 секундта бағындырып қола жүлде еншіледі. Ал алтын мен күміс сәйкесінше Вьетнам және Жапония қыздарына бұйырды. Елордада Азия чемпионаты бүгінде жалғасады. Айта кеткен жөн, Қазақстанда мұндай деңгейдегі жарыс тұңғыш рет өтіп отыр. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. Хабар 24 қосулы болсын.